Ал Венгрия астанасында саяхаттап жүрген оңтүстік Кореяның жеті азаматы Дунай өзеніне батып кетті, біразы құтқарылған. 19 адам әлі де іздестірілуде. Олар туристік кемеге мініп, Будапештті қызықтауға барғандар. Апатқа екі кеменің соқтығысуы себеп болған. Жергілікті биліктің хабарлауынша, онда оңтүстік кореялық 33 турист және екі экипаж мүшесі болған. Қазір су астындағы іздеу жұмыстары жүріп жатыр. Оған кәсіби драйверлер жұмылдырылған. Жақында ғана нөсер жауғандықтан өзен ағысы әлі де қатты. Сол себепті құтқарушыларға бұл жұмыс оңайға соқпай тұр.